Маңғыстау облысындағы Комсомольское кен орнында төтенше жағдай болды. Түн ауа мұндағы ұңғыма отқа оранып, жұмысшылар ауыр зардап шекті. Ең өкініштісі 1986 жылғы жұмысшы оқиға орнында қаза тапты. Таң ата санитарлық авиация көмегімен 3 жұмысшы ауруханаға жеткізілді. Алайда денесінің 60% күйіп қалған мұнайшы әлі жансақтау бөлімінде жатыр. Қалған екеуі травматология бөлімінде ем алуда. Жалын 2 сағаттың ішінде ауыздықталды.